Филиппинге Милор тайфуны жақындап келеді. Осыған байланысты 20 провинцияда қауіптілдіктің ең жоғарғы деңгейі жарияланып, елдің орталық бөлігінен 750 мың адам қауіпсіз жерге көшірілді. Бұдан басқа 40 рейсі кейінге шегеріліп, жүздеген кеме мен қайықтарға порттан шығуға тыйым салынды. Сонымен қатар дауыл соңы жаңбыр мен лай көшкініне ұласып, толқындардың биіктігі 4 метрден асуы мүмкін деп күтілуде. Естеріңізге сала кетейік, Филиппинде 2 жыл бұрын Хайнин тайфуны соғып, 8 мың адамның біразы қаза тауып қалғаны үсті-үсті жоғалып кеткен болатын. Сондай-ақ 4 миллионға жуық тұрғын баспанасыз қалған еді.